домбыраңызды арқалап студиямызға қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Көңілім жақсы. Бірінші кезекте құттықтаймын. Ең қиын кезеңнен өттіңіз. Басы жалпы Қазақстан дауысы жобасының ең көрсетілімі көп әлемдегі әлемдік форматтарда ең қызықты кезеңі осы, ең қиыны қайталап айтам. Көрме таңдау кезеңі Сәкен Майғазиев бұрылды. Дәстүрлі әніңізді, дауысыңызды бағалады. Бірінші кезекте құттықтаймын. Жалпы бастапқыда кім бұрылады деген пайым болды өзіңіздің ойыңызша? Рахмет. Қайырлы таң. Жалпы өзім қатысардың алдында Сәкен аға бұрылады деген ойда болдым. Және осы қазақтың ұлттық өнерін сол Қазақстан дауысы жобасында дәстүрлі ән шырқалса екен дедім. Сол мақсатым орындалды. Дегенмен ол жерде эстрадалық бағыттағы әншілерге көп көңіл бөлгеннен кейін, дегенмен де мен өзімнің бағымды сынап көрем. Бақшабама, бапшабама көреміз. Енді басынан сонда қорқыныш болды. Сіз дәстүрлі әншісіз, эстрадалық орындаушылармен қалай болады екен деген секілді. Бірақ дегенмен тәлімгерлер бағалады. Сіз өттіңіз келесі кезеңге. Тамаша. Енді Сәкен Майғазиевпен енді елімізде эстрада жанрында жалпы қазақ эстрадасының ойбалар орны бар жан. Бірінші кезекте мен ойымша. Сіздің әріптестігіңіз қалай дамиды, қалай өрбиді, қалай өлесіз? Біз бір сахнада жүргеннен кейін ол кісілер аға әпкелеріміздің, ұстаздарымыздың алдында өнер көрсету әрине қиын болады. Дегенмен жоғары оқу орнын бітіріп, бізді дайындағаннан кейін үлкен сахналарға шығуға біз дайынбыз. Тамаша. Енді Диананың дәл қазір осы Қазақстан дауысы жобасындағы бірінші кезеңдегі шырқаған әні қойылымы бізде бар. Соны бір көріп алсақ дәл қазір. Режиссерлар осына қойыңыздар. Тамаша, не деген кең дауыс десеңші, расымен де Сәкен мырзаны баурайтындай дауыс бірінші кезекте. Ал енді мынандай сұрақ, біздің дәстүрлі сұрағымыз. Жолдасыңыз қолдап келді бірге, енді жолдасыңыз да уайымдады, барынша көрсетпеді, білдірмеді, бірақ ол кісіде Сәкен мырза бұрылады-ау деп пайымдап отырды. Егер ешқандай тәлімгер бұрылмаған жағдайда сіздің көңіл күйіңіз қалай болар еді? Жалпы, әрине түсінікті, мұңаясыз дегенмен көз жасыңызға ерік беретін бедіңіз? Жоқ. Әр конкурс болғаннан кейін жеңілсе болады. Сол себептен еш мұңаймас едім, өйткені әр жеңіліс сайын жылай берсе, ол не болады ертең. Сол себепте мен жеңілге де дайынмын. Түсінікті. Енді қателеспесем, жолдасыңыз екеуіз бір саладасыз. Жолдасым да өнерден алыс емес. Қазіргі таңда қазақ концерт ұйымында халық қазынасы бөлімінің әншісі. Дәстүрлі әнші Еркін Шүкмәнов ағамыздың шәкірті. Қос дәстүрлі әнші. Отбасылық отырыстарда кәдімгі кезекпен жіберет шығарсыздар әндерді. Шіркін, енді дәл қазір домбырамен келгендіктен біздің көрермендерге бір әудеп жіберсеңіз. Қолқа салайық көзіңізге. Қонақ кәдеңіз болса, қандай ән шырқап бересіз? қазір шырқап беретін әнім халық әні секіртпе. О! Қабыл алыңыздар. Алтылдың мен бәй шешек ай арасыны да шапқан мен жанамалап кері жайдақпен қалқатай өрен жетпей ай қаласыны да Асылса терекем, алтын көйлек киген меруерттен түймең, осы отырған қыздар құрметпен бас иген. Кәккүгай, кәккүме бір салша. Аққу сипат қолаң шашың, жүзің гүл туған айдай ай керген қасы. Меруерттейі қарақат көз болып тауыз, қаз мойын жақып түйме ай алтын басы. Жабықпай күліңіз, асылса терекем, алтын көйлек киген меруерттен түймең, осы отырған қыздар құрметпен бас иген. Кәккүгай, кәккүгай, кәккүме бір салша. Тамаша, ғажап, ғажап. Не деген дауыс десеңші. Керемет. Енді Диана ханым, дәстүрлі ән саласындасыз дегенмен Қазақстан дауысында көбіне өзіңізде байқадыңыз, басым көпшілігі эстрада жанрында ән шырқайды, орындайды. Қиын болмай ма келесі кезеңдерде? Қиын болмайды. Мен енді дәстүрлі әнді де эстрадалық бағытты да қазір алып жүргеннен кейін барынша бағым сынап көремін. Түсінікті, түсінікті. Тырсамыз дейсіз о барынша. Енді дәстүрлі ән саласы, эстрада саласы қазіргі таңда бір жетім баладай болып тұрған сияқты көрінбей ме дәстүрлі ән саласы сізге? Жоқ, дәстүрлі ән қазір дамып келе жатыр. Оны әнімізді біздің нотаға түсіріп, халыққа насихаттау көп жүріп жатыр қазір. Сол себептен біздің ұлттық өнеріміз ешқашан өлмейді. Біз сол ұлттық өнерімізді насихаттап, келер ұрпаққа дұрыс жеткіземіз деген ойдамын. Енді әрине сіздей жастардың арасында осындай мега жобаға шығып қазақ домбырасымен ән шырқауының өзі менің ойымша үлкен насихат құралы. Бірінші кезекте осы үшін алғыс айтамыз. Сіз үшін батылдық танытып келіп қатысқаныңызға, себебі көбісі арасымен дәстүрлі әншілер жетерлік дегенмен көбіне шамалы бір сескеніп қалады мұндай музыкалық, вокалдық байқауларда. Себебі енді дәстүрлі ән конкурстары тіптен бөлік қой. Шамалы ол жерде атмосфера бөлек, басқаша деген секілді. Енді егер 4 тәлімгердің ішінде экспериментке сәл жақындау әлем бұрылса, қалай болады екен ары қарай? Елестетіп көрек. Әлем бұрылса, ол кісіден тәлім алатын едім. Ол кісімен бірге дайындалатын едім. және де осы өнерімді басқа жағынан көрсететін едім. Енді жалпы 91 тобының өзі қазақ тілін насихаттауда үлкен қажырлы еңбек атқарып жүрген топтардың бірі. Расымен де заманауи бағытта, сіздерде дәстүрлі бағытта болса, олар заманауи бағытта. Енді дәл қазір өзіңіз дәстүрлі ән шырқап бердіңіз бізге. Эстрада жанрында жүрмін дедіңіз. Сұхбатты осындай бір керемет әнмен түйіндесек. Эстрада бағытында қандай ән? Эстрада бағытында осы жақында шыққан жақсы көремін әні. Сөзін Нуртуган Жаннабай жазды, әні Жандос-Каржабайдікі. Жақсы көрем деген ән? Жақсы көрем деген әнді орындап берді. Бұл ән жолдасыңызға арналған ма? Иә. Иә, дедім. Ұзақ ойланды. Рахмет. Ендеше кезек керек. Микрофон досыңыз